сенге болса егер менде кетереді масып алыстағы елге ай тенге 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 болса егер менде қалықтаймын ұшып Марстағы елге Марстағы елге сенге тенге тенгелер да аңсап тұр ғой жеңгелер бәйтеректің бейнесі сәуле шашып сән берер тенге тенге тенгелер да аңсап тұр ғой жеңгелер бәйтеректің бейнесі сәуле шашып сән берер нұр берер көбейе бер тенгелер тенге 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 болса егер менде машинаның төрін мінер едім күнде ай тенге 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 болса егер менде тұрғызамын үйді тас қағымда лезде тас қағымда лезде тенге тенге тенгелер да аңсап тұр ғой жеңгелер бәйтеректің бейнесі сәуле шашып сән берер тенге тенге тенгелер да аңсап тұр ғой жеңгелер бәйтеректің бейнесі сәуле шашып сән берер нұр берер көбейе бер тенгелер жүз теңге екі жүз теңге бес жүз теңге мың теңге екі мың теңге бес мың теңге он мың теңге жиырма мың теңге жүз мың теңге тенге тенге тенгелер аңсап тұр ғой жеңгелер бәйтеректің бейнесі сәуле шашып сән берер тенге тенге тенгелер аңсап тұр ғой жеңгелер бәйтеректің бейнесі сәуле шашып сән берер тенге тенге тенгелер аңсап тұр ғой жеңгелер бәйтеректің бейнесі сәуле шашып сән берер тенге тенге тенгелер аңсап тұр ғой жеңгелер бәйтеректің бейнесі сәуле шашып сән берер нұр берер көбейе бер тенгелер ай тенгелер керемет керемет әнмен біздің таңғы көңіл күйімізді көтеріп келген Болат ағамызға мың алғыс төрлетіңіз қош келдіңіз иә қонақжай студиямыздың төрі өзіңізде аға қош келдіңіз таңғы уақытта ең бір өзекті тақырыптағы ән болды ғой иә отырыңыздар жайғасыңыздар ағылшындар айтып жатады мани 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 деп бізде де теңге туралы ән теңге жоқ екен бұған негізі теңге деген бұл берік ағадан бірінші рет естіп таңғалып отырмыз иә теңге деген бұл қазақстан бойынша теңге туралы я бір ақын ән өлең жазбапты я бір композитор ән жазбапты бұл теңге деген бір арманменен шыққан бірақ бәріне керек дүние керек дүние ғой керек дүние керек қағаз бұл құнды қағаз ең құнды қағаз қымбат қағаз сондықтан бұл теңгені қалай туындысын айтып жіберейін бір қысқаша айтып өтіңіз иә бұл теңге деген өзі бір мен ол уақытта тахауи ахтанов атындағы облыстық драма театрда істеймін ақтөбе қаласында сол уақытта бір айдың аяғында айлық беретін уақыт сол уақытта армандап келе жатамыз ай осы теңге берсе екен теңгені қолымызға пышырлатып ұстасақ екен деп кіріп келгенде фойеде әлгі қапшық қапшық ұн күріш вермишель макарондар тұратын колбаса колбаса кардон кардон сонымен расчет жасайтын біздерге бухгалтер сол уақытта армандап отырып мынау нұрлыбек қайырлайшидың жазған әні өлеңі сөзінде өзі жазды әнінде өзі жазды бәрекелді теңгені 93 жылы шықты ғой теңге ертең теңгенің айналымға енген күні алғашқы 25 жыл толады төл мерекесі сондықтан да мына теңгелер деген ән тұңғыш рет сіздердің арналарыңызда тұсауы кесіліп елге тарап жатыр халықтың теңгесі көп болсын дейміз иә теңге теңге теңгелер аңсап жүр ғой жеңгелер деп керемет келтіріпсіз енді жеңгелеріміз ренжімес біз көрермендерді қонақтарымызбен таныстырып өтейік көпшілігі барлығы таниды дегенмен де екезу театрының көркемдік жетекшісі қазақстан республикасының мәдениет қайраткері нұрлыбек жұбатқан ағамыз және театр актері қазақстан республикасының мәдениет саласының үздігі берік нұрмағанбетов ағамыз қош келдіңіздер қош келдіңіздер қайырлы таң қайырлы таң енді бірден ақжолтай жаңалықты айтқым келіп отыр мен екезу театры 20 жыл иә енді бір білмеймін мен үшін 20 жыл деген бір ер жігіттің жасы иә әрине енді тіпті сөзім жоқ сол ер жігіттердің 20 жыл бұрын кішкентай бесікте жатқан сәби иә сіздер елордамен бірге дамып елордамен бірге қалыптастыңыздар енді өткен жылдарға бір ой салып қорыта келе қандай ой түйдіңіздер
енді біздің елордамыз қандай керемет, күнбе-күн жарқырап, әдемі болып, биік-биік үйлер өсіп келе жатыр. Біз енді Екезу театры осы елордамыз бен жандай құрдаспыз. Бізде соған қарап, елордаға қарап, бізде өсіп, көркейіп, дамып, көбейіп келе жатырмыз. Барлығын қамтып дейсіз ғой. Қамтып, бізде үш буын бар, жастар бар, орта буын, міне, бәкеңдер үлкен буын. Осы 20 жыл бойы менің қасымда жүрді. Сонау 98 жылы Екезудің кірпішін қалаған жігіттердің бірінің бірі. Бірі де бірегей, иә? Бірегей, иә. Мен осы тұста мына бір дүниені айтып өткім келеді. Ол мақтанарлық жағдайға. Себебі қазіргі уақытта бірге театр болып әп-әдемі бастайды, бірақ одан кейін үшке бөлінеді, екіге бөледі, әркім өз алдына бөлек отау ашып, сонда енді ауыз біршіліктен айырылып жатады. Сіздер бұл тұрғыда берік ұстап қалдыңыз. Теңге керек қой, теңге. Иә. Сіздерге де керек қой теңге, бірақ сіздер бірге жасап жүрсіздер ғой сол теңгені. Енді әрине театр болғаннан кейін теңге де керек қой, бірақ теңгені бірінші қоймаймыз. Біз өнерді қоямыз бірінші. Біз өзі қалыптасқан кезде осы өнерге ғашық болған жігіттер жиналды. Біз ақша үшін емес, халық үшін өнерді, мына әзілді, сатираны насихаттаймыз деп соның қызығымен жүрдік. Біз ақша қойған жоқпыз. Мүмкін сол да әсер еткен шығар. Кейінгі бізге қарап өсіп келе жатқан жастарымызда олар бірінші мәселеде ақшаны қоймайды, өнерді қояды. Ұстаздарымыз айтатын өнер академиясындағы өнердегі өзіңді емес, өзіңдегі өнерді сүй деп. Дұрыс айтады. Екезудің тарихына тоқталайықшы. Кім құрып еді бұны? О баста кімнің идеясы болды? Екезу деген атты кім қойды? Кімдерге еліктеп шығып едіңіздер ол кезде? Негізі Екезуді 98-де мен газетте жұмыс жасадым, Ақтөбе газетінде. Сол кезде жүріп, енді батыс Қазақстанда әзіл сықақ театр жоқ. Соны қорғым келіп, сол газеттің жанынан Екезу күлкі клубын құрдық. Екезу деп атын қойып берген марқым осы біздің белгілі жазушы сатирик Ақтөбеде. Ақтөбе газетін тілшісі Әлімбай Қызбай деген ағамыз бар еді. Бұл енді марқым болып кетті, сол кісі қойып берген. Мен өзім құрдым, сосын мына жігіттерді, Ақтөбедегі талантты жігіттерді бәрін жарнамамен жинап, сол газеттің жанында дайындалып, біз кейін газеттен батасын алып, өзіміз шығып кеттік. Шаңырақ құрдыңыз. Шаңырақ құрдыңыз. Алғаш эфирге қай уақытта шығыңыздар? Естеріңізде бар ма? Алғашқы эфиріміз 2005 жылы. Біз оған дейін облыстарда, аудандарда жүрдік, бірақ үлкен Алматыға, өнер ордасына кеш бардық 2005-те. Енді мүмкін кісіп жетіліп бардық. Армандарыңыз болды ма? Әлде оған... Оған да себепкер болған адам бар ма? Жоқ, себеп мына сахнада енді облыста жүрген. Өзі былай ғой, біз енді қара. Ақтөбеде құрылдық, Қызылорда, Орал, бәрінің сахналарын жаулап алдық. Қызылордан әрі қарай Шымкентке бардық, Жамбылға бардық. Енді әрі қарай Талдықорғанға бардық, енді Алматыға келдік қой. Алматыдан қамтыған екенсіздер ғой. Солай, жайлап келдік. Шымкент енді әзілдің ошағы ғой. Мен Шымкентте өзім оқыдым. Көптеген театрлар түлеп ұшқан қала. Сіздерді қалай қабылдады ол кезде? Өте керемет. Шымкентте біздің ең алғашқы концертімізде аншлаг болды. Біз өзі бір-ақ рет бардық. Өйткені біз үлгере алмаймыз. Қазақстанда енді қала көп қой. Енді бұйырса осы 21 қарашада Ақтөбеде осы Екезу театр 20 жылдығын өткізіп, әрі қарай барлық қазақстандарды аралаймыз осы бағдарламамен. Мына жерде афишасын көрсете отырайық, иә? Бұл жерде ең бастысы қонағымыз Бауыржан Ибрагим, Асқар Наймантаев, Асхат Тарғынов, Есет Сәдуақасов, Азамат Бекберген. Өнер жұлдыздары, эстрада әншілері. Біздің Екезуден шыққан әртістер бар. 21 қараша күні 19:00-де Ақтөбе қаласында өтетін кештің жарнамасы. Бұл жерде бір тағы ерекшелігі, Екезудің 20 жылдығымен менің шығармашылық кешім бірге өтеді. Екінші бір ерекшелігі, мен өзім сазгерлік қырынан көрінемін енді. Жаңа әндерім бар ғой жазған. Мен оны бұрыннан жазып қойғанмын. Енді олан сахнаға 10-20 жылдан кейін енді әкеле жатырмыз. Бәрекелді. Бір өнер берік орындады. 12 ән орындалды. Қалған әндерді осы Астанада, Алматыда, Шымкентте жаздырып жатыр, келіп менің концертімде орындайды. Бұл кештің куәгері болу керек міндетті түрде. Жалпы өнер жолы ауыр жол деп жатамыз. Кез келген оның үстіне театр ұжымы үшін белгілі бір уақытта творчестволық, шығармашылық тоқырау, кризисті уақыттар болады дейді. Екезу театрына енді 20 жыл болып отыр. 20 жылда неше түрлі толқулар болған шығар, бірақ сіздер бөлінбедіңіздер. Сондай бір қиын кезеңдер есіңізге түсіре аласыз ба? Болды ма сондай? Қалай шықтыңыздар? Жас ұжымдар үйренсін.
қиын кезеңдер 2000 жылдар болды. 98-ін өзі құрылғанда өте қиын. Бізге жаңа айтты ғой бәкең, біз билеттің орнына ауылды жерге барғанда ақша жоқ, теңге жоқ. Иә, иә. Үлкендерге арналған билет 5 жұмыртқа, балаларға арналған билет 2 жұмыртқа болды. Бұл шын нәрсе. Иә, иә. Ол бала жұмыртқаны жұлып келеатқанда құлап, ол жұмыртқаны жарып алып жылайды сосын деген. Құдай-ай, сонда да кіргіземіз. Кіргіземіз ғой. Сосын кейде ауылдың әкімі мысалы бір сиырды сойып 12 жілікке бөліп, сол біздің 12 әртісімізге береді. Концерт 2 сағат концерт қоямыз, болғаннан кейін жаңағы үйіміз алып қайтамыз үйге. Біз солай да жүрдік. Солай қиындықты көрдік. Енді жайлап-жайлап жағдайымыз енді 2001-де біз мемлекеттік қарамағына өттік. Сол кезде енді жақсы болды, енді баспанамыз бар, қамқорлайтын біздің жаңа мәдениет басқармасы бар. Кештеріңіз ұйымдастыратын адамдар бар. Адамдар бар, штатымыз көбейді. 95-96 жылдары сол театрлар кейбір жерлерде жабылып жатқанда біздердің театрымызды аштық. 2013-ке дейін біздер жақсы көтерілдік. Ана осы Қазақстан ұлттық арнасының ұйымдастырған Жұлдыз сәт деген шоу бағдарламасы болды. Сол кезде 200-дің жастары қатысып, көлеңкелі қойылыммен біз алдыңғы қатарға шықтық. Онда халық куә, көлеңкелі қойылым. Қазақстанда тұңғыш рет біздің жігіттер жасады. Одан кейін 2013-те мені Ақтөбе қаласындағы облыстық драма театрға директорлық қызметке жіберді. Енді басшылық ұсынғаннан кейін мен 5 жыл жасадым. Сол 5 жыл аралықта біз шамал тоқырап тұрып қалдық. Өйткені онда 3 театр бар. Орыс театры, Қазақ театры, Екезу театры бір ғимаратта болдық. 5 жыл жұмыс жасадық. Содан кейін өзім басшылыққа хат жазып, Ақтөбеде үлкен өнер орталығы салынды, 1200 орындық. Сол орталыққа Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияға осы Екезуді 15 штатымен қайтадан бөліп алып, біз қайтадан басқа жерге қоныс аудардық. Осы бір жыл болды. Енді маған енді бір жылда бір тарихы бар екен театрларыңыздың, ойлап қарасам. Мен қай жерге барсам да Екезу тастамаймын. Басқа бір қызметке барсам да бөліп алып қасым алып барам. Өйткені енді бұл сатира жанр деген қазақ әдебиетіміздегі ең кенже дамып келе жатқан жанр. Сатира ауыр жанр. Ол ешкімге абырой да бермейді. Бірақ қоғамға керек. Аға, бүгін енді қоғамға керек деген сөзіңізден шығады. Екезу театрының бүгінгі аяғы алыс қалай, қандай тақырыптарды көтеріп жүрсіздер? Кейде халық ренжіп жатады. Қазір күлкі арзандап кетті. Сатира жоқ, астарлы ой жоқ деп. Қазір біздің көпшілік театрларымыздың бір қатесі бар. Халықтың айтқанымен жүреді. Ал негізі өнерде біз халық өнер адамдар емес па аға? Жоқ, енді біз халық мынаны қой, мынаны жаса, мынаны бүйттен былай деп айтпау керек. Әрбір театрдың өзінің қойылымы бар, өзінің стилі бар. Тәрбиелеуіміз керек. Иә. Театрға қарап халық тәрбиелену керек. Сол емес пе? Біз осы жағынан біз адасып кеттік. Сосын айтады, көбісі бір театрдың бәрін, бір театрды қояды да, бәрін соған ғана бағалайды. Неге ол андай емес, неге мындай емес? Біз Екезу театры бұл сатира театры. Мұнда күлмеуіңіз де мүмкін, жылап қайтуыңыз мүмкін. Осы жерін көбісі түсінбей қалады. Біз бұл жерде жеңіл күлкі аз. Мен өзім сатира жазамын. Сондықтан да сатира ауыр дүние. Енді біздер қоғамдағы мына жемқорлық дейміз, парақорлық дейміз. Осы мәселемен де біздер күресеміз. Былтыр біз Ақтөбеде Екезу сатира сыбайлас жемқорлыққа қарсы деген Ақтөбедегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаментпен бірігіп концерт қойдық. Одан кейін бізді Ақтау шақырды. Сөйтіп ол жағынан да біз жұмыс жасаймыз. Негізі бұл кешті еліміздің әр аймағына барып өткізу керек сияқты, өте өзекті тақырып. Дұрыс айтасыз. Театрда жүрген кезде біз Командос деген осындай сатиралық шығарма қойдық. Барлық мекемелер келіп қарады. Қызметтік сатира ғой. Иә, иә. Мерекелік. Аға, көп рахмет. Нұрлыбек аға, Берік аға, біздің уақытымыз аяғына таяп қалған екен бағдарламамыздың. Сіздерге көп-көп рахмет. 20 жылдықтарыңыз құтты болсын. Бұйыртса, осы бір кешті Астанаға қойғандарыңызды күтеміз, барлығымыз сол жаққа барамыз деген үміттеміз. Кештеріңіз абыроймен өтсін. Бұл таңды бізбен бірге қарсы алғандарыңыз үшін рахмет. Ақтөбеге сәлем айта барыңыздар. Теңгелеріңіз көп болсын. Айтқаныңыз келсін, аман болыңыздар. Я, қымбатты көрермен, өздеріңізді жақсы білесіздер. Таңшолпан бағдарламасына бүгінге берілген эфир уақыты осымен тәмам. Әрдайым, әр таңды сіздермен қарсы алғанымыз үшін бақыттымыз. Аман болыңыздар. Бейсенбінің берекелі таңында жолығайық.